Бұл дәстүрлер дінде бар ма? Шариғат қолдайды ма осы? Дін мен дәстүр құстың қос қанатындай бірге алып жүргенде ғана біздің тәуелсіздігіміз берік болмақ. Науқаншылдығымыз ғой, осының себебі не? Біздің дәстүріміздің ол бастан келе жатқан бұның жаңа көрініске айналмау керек екенін айтып түсіндіріп отыратын қарттардың қалмағандығы. Жұма күні 19:15-те Иман айнасынан көріңіздер.